Әртестерімізге мың алғыс, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін 13-ші қазан, күн бейсенбі. Дәл осы күні әлем және ел тарихында болған ірі оқиғалар мен тілшілеріміз таныстырады. В 1915 жылы режиссер-педагог Қазақстанның халық артисі Асқар Тоқпанов дүниеге келді. В 95 жыл бұрын француз актеры Ив Монтан туылған болатын. В 1938 жылы композитор Қазақстанның халық артисі Әсет Бейсеуов өмірге келді. В 1993 жыл бұрын 13-ші қазанда Түркия астанасы Стамбулдан Анкараға көшірілді. В 2005 жылы дәл осы күні Семейде танымал композитор Теміржан Базарбаевтың жаңа әндер жинағының таныстырылымы болды. Қазіргі заман техниканың ғасыры. Телефонның басқышы жоқ, есіктің тұтқасы жоқ, барлығы да автомат түрде орындалады. Я, оның рас, тіпті қолға ұстаған телефонның сан түрлі қосымшалар арқылы бір қатар іс тындыруға болады. Мобильді қосымшалар не үшін қажет? Кәдеге жарар қосымшалар туралы не білу керек? Келесі бейне материал дәл осы тақырып жайлы баяндайтын болады. Қазіргі таңда екінің бірінде смартфон, планшет бар. Сәйкесінше мобильді қосымшалардың саны да күн санап артуда. Смартфондар мен ғаламтор күн сайын жаңарып, дамыған сайын адамдардың бұл екі нәрсеге деген қажеттілігі де арта түседі. Жалпы осы мобильді қосымшалар не үшін қажет деген сұрақтың жауабын іздеп көрдік. Олар бізге смартфонды қолданудың тиімділігін арттырады. Ең алдымен керегі бізге, мысалы, смартфонды тек қана қоңырауға немесе SMS-ке емес, басқа да пайдасын көру үшін сол мобайл қосымшалар жүктеп аламыз. Тіпті біздің WhatsApp-тың өзі қосымшайы, ал пайдасы шаш-шаштектен, мысалы, WhatsApp бар, Viber бар, Telegram бар, соған ұқсас мессенджерлер. Қазір, мысалы, Facebook-тың өзін смартфонда қолдансақ, қосымшасы арқылы қолданамыз. Басқа да әлеуметтік желілердің бәрін, Instagram-да мобайл қосымша. Олардың түр-түрі бар. Медиа мамандарының айтуынша, мобильді қосымшалар арқылы уақыт үнемдеуге, білім арттыруға, кітап оқуға, қажетті дүниелерді оңай, әрі жылдан пайдалануға мүмкіндік береді. Бір ғана мысал, жуырда үкімет сайтының мобильді қосымшасы арқылы халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы жұмыстар жеңілдетілген. Мобильді үкімет, соның кәдімгі мобиль қосымшасы бар. E-gov.kz-тің тағы да басқа бүкіл мемлекеттік органдардың мобайл қосымшалары шығып жатыр. Мысалы, өткенде өзім орнатып алып танысып жатырмын қазір мемлекеттік кіріс комитетінің мобайл қосымшасы. Мысалы, сол жерде бүкіл салық есептемелерін жүргізуге болады. Енді қазір сенімім бар, тіпті соның бәрін жетілдіріп, ар жағында мысалы салық кезет, салық төлеушінің кабинетінде сол мобайл қосымшаға тіркесе, мысалы, ешкім салық комитеттерінің алдында кезектер азаяр еді, ешкім уақыт жұмсамай, қолындағы телефонмен отырып, соның бәрін жасап, міндетінді орындап, атқарып жүре береді. Мобильді қосымшалармен қатар ғаламторды жетік менгеру және оны балалардан қорғау үшін не істеуімізге болады? Мамандардың пікірінше ғаламтордың балалар үшін тек зиянды жағы емес, пайдалы тұстары да бар, тек оны бақылай алу керек екен. Қазір біз мысалы балаларға қатысты айтқанда интернеттің зиянын ғана айтамыз, иә, ой, интернетте отырса бала сөйтеді, бүйтеді, жаңағы ВКонтакте бар, жаман нәрселер бар деп. Ал шын мәнінде басқа жағынан қарасақ, мысалы, интернетте пайдалы нәрселер де көп. Бала болсын, ересек адам болсын, өзінің білім саласына, өзінің мамандығына қатысты көп дүниелерді алып пайдалануына болады, қолдануына болады. Мысалы, жаңағы онлайн қашықтан білім алудың өзі ол қазіргі интернеттің жемісі бізге беріп отырған. Соны неге мысал пайдаланбасқа? Соңғы жылдары қарапайым халық пен корпоративтік ортада мобильді құрылғылардың қолданылуы кеңінен таралып отыр. App Store мен Play Market-те орналасқан кез келген мобильді қосымшаны жүктеп алу саны қаншалықты артса, қосымшалардың да түрі соншалықты көбейе бермек. Тек өзіңіз қолданушы ретінде пайдалы қосымшаларды таңдай білгеніңіз абзал.
Тәуекел Мүслім, актер, әнші, тележүргізуші. Бүгінде шоу-бизнестің жұлдызына айналған бозбаланың мамандығы машина жасау саласының инженер-механигі. Тәуекел өзінің шоу-бизнестегі қадамын жарнамалар мен бейнеклиптерге түсуден бастаған. Бірнеше бейне баяны бар. Тәуекелдің кинодағы тырнақалды жұмысы Баян Есентаеваның «Махаббатым жүрегімде» атты фильмінен басталған. Тәуекел, қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгін жаңа күн бағдарламасында жүргізуші емессің, әдеттегідей қонақ ретінде шақырып отырмыз. Иә, рахмет. Көңіл-күй керемет, жақсы. Тәуекел, сен мен кездескенімізге қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Бағдарламамызға жайдан жай келген жоқсың, жаңалығың өте көп екен. Соның бірі, біз ғаламтордан су жаңа есуің шыққан байқап қалдық. Осы рас па ақпарат? Ол ақпарат рас. Қазір қыздарға арналған және ерлерге арналған екі есу бар. Оны тек енді өзім жеке шығарып жатқан жоқ, оны бірлесіп компания, арнайы компания бар, сол иіссулармен айналысатын. Солар маған ұсыныс жасады, осы енді елімізде болмаған нәрсе, сондықтан неге көрмеске деп, сонымен тәуекел деп, олармен келісіп, келісімге отырып, арнайы. Сол мен атымды алып, ол парфюмге және суреттерімді қолданып, сонымен қазір енді жеке тапсырыс бойынша, енді арнайы тапсырыс бойынша жұмыс істеп жатыр. Алаждасы осы бір айдың көлемінде, егер енді халқың көңілінен шығып жатса, оны көптеген барлық дүкендерге үлестіреді. Негізі осы иіссуды таңдаған кезде өзің сапасына жауап бере аласың ба? Суретіңде тұр, атыңда тұр. Енді атым, суретіміз бар, сол сапасы жағынан кішкене енді күмәніміз болды, өйткені қаншалықты енді негізі ол компания енді біраз уақыт жұмыс істеп жатыр, парфюмерия саласында. Сондықтан бізде де енді күмән болды, қаншалықты ол енді сапалы болады. Дегенмен бізге арнайы видеоларын көрсетті, қалай енді өндірісте қалай жасалып жатқаның сол Париж қаласында. Сонымен көрдік біз. Иісінады ғой. Иісінағанда, иіс жағынан да біз енді сараптама жүргіздік. Өзің сеуіп жүрсің ба дәл қазір? Өзім сеуіп жүрген жоқ, маған әлі берген жоқ ол кісілер. Дегенмен иісін енді былай кездескен кезде көрдім, мен негізі ұнады маған. Қыздарға арналған иіс ұнады, ал ерлерге кішкене енді күмән енді ұнамаған жақтар болды енді. Дегенмен енді ойдан шықты, мен бұдан да жаман бола ма деп ойладым. Ал енді тәуекел, иісуді асылым және кемел деп атапсыздар. Иә. Бұл енді қалай таңдадыңыздар? Арнайы асылым деп енді қыздарға арналғаннан кейін кішкене бір әр алған тұтынушы қыз бала өзін бір ерекше сезінсін деген оймен нәзіктік бар иә атында. Асылым деп атын қойдық. Ал кемелге келетін болса, кемел әрине әр ер адамға тәуекел кемел. Иә, сондай бір жетістікке жету енді әр мақсаты ғой әр ер адам. Сондықтан кемел бір енді шың дейміз ғой, сондай кемелдену. Сондықтан әр ер адамға сондай бір енді армандары орындалып, иә, орындалсын деген ниетпен, мақсатпен, иә, сондай айтып қойғанымыз бар. Екінші үлкен жаңалығың бар. Лос-Анджелеске барып бір үлкен фильмде түсті деген әңгімелерді естіп қалдық. Осы жайлы айтып берсең. Енді Аллаға шүкір, бір жылдың ішінде екі толық метражды киноға түсіп үлгердім. Негізі бұл мен үшін алғаш толық метражды кино. Бұған дейін тек қана телехикаяда түскенмін мен басты рөл. Лос-Анджелес елінде түсірдік. Бұл қырғыз елінің азаматтарымен бірлесіп түсірілген жоба. Руслан Акун деген режиссер бар, «Салам, Нью-Йорк» киносын түсірген. Енді көптеген адамдар біледі оны. Сол кісі, сол режиссердің шақыруымен мені әйтеуір басты рөлге бекітіп, ол жерде екі басты рөл, бір қырғыз баласы болады, екіншісі мен. Киноның аты «В поисках мамы», өте жақсы кино. Сценарийі де өте жоғары деңгейде. Мен оқыған кезде бірден ұнатып, енді өзімнің кейіпкерімді енді көре алдым деп айтсам болады. Не себепті Лос-Анджелесте түсірдіңдер? Енді тек қана Лос-Анджелес емес, менің ойымша. Жоқ, тек қана Лос-Анджелес емес, 30% қырғыз елінде түсірілді, Қырғызстанда, Бішкек қаласында, ал 70% сол Лос-Анджелесте. Енді неге түсірілді десеңіздер, ол жерде енді бір жағынан ұжым басқа, енді Америкалық ұжым ол мүлдем өзгеше. Мен бір таңғалғаным, ол жерде ең көп саған екі ақ дубль береді. Сен екі дубльден көп жасай алмайсың. Сондықтан біз бұл түсірер алдында да көптеген дайындықтарды. Қаталдау кішкене талаптары. Сондықтан түсірер алдында біз көптеген дайындықты өттік. Ал енді Лос-Анджелесті айтатын болсақ, негізі
режиссердің өзі Руслан Акун, ол өзі сол жерде жоғары оқу орында оқиды, киноакадемияда. Иә, режиссер мамандығына. Сондықтан енді бірге түсірілген достары бар, әріптестері бар, сондықтан кішкене жеңілірек болды ма. Енді сол жерде оқып жүргеннен кейін кішкене өзінің несін ыңғайын біледі. Сондықтан сол жерде түсіреміз деген ой болды. Дегенмен күшті керемет кино шығады деген ойдамыз. Қашан жарыққа шығады? Алла жазса, соны кішкене біз білмей жатырмыз. Өйткені қазір Аллаға шүкір енді елімізде де көптеген туындылар түсіріліп жатыр. Сондықтан бір-біріне бәсекелес болып қалмасын деген ниетпен, жағаласпасын деген ниетпен. Енді әркімнің өзінің сондай енді ойы бар ғой. Сондықтан болжамы бар. Сондықтан қазір енді жаңа жылға дейін немесе кейін деп ойлап жатырмыз. Тәуекелен, биыл сенің қатысуыңмен жаңа тележобалар жарыққа шыға ма? Менің қатысуыммен жүргізуші ретінде ма? Иә. Жүргізуші ретінде енді қазір екі бағдарламам бар. Жатқан шығар, иә. Ұсын түскенде енді мен осы екі апта болды елге оралғаныма. Енді бір ай уақыт, бір ай елде болмағаннан кейін әрине оның өзін кесір тиіп жатады. Көптеген адамдар енді әлі келмей ма деген сияқты ойда жүреді. Дегенмен әлі ұсыныс жоқ жүргізушілікке. Бірақ мен дайынмын десеңіз. Жоқ, әрине біз Тәуекел Қазақстанда. Иә, енді бағдарламалар дайын болса, бізде дайынбыз жүргізуге. Сондықтан қазір енді Аллаға шүкір бәрібір де екі бағдарламам бар. Сондықтан соның өзіне де уақыт деген біраз уақыт кетіп жатыр. Тәуекел, жақсы білеміз, сен тележүргізушісің, актерсің, әншісің. Ең алғаш сахнаға келген кезде қандай жұмыс береді, соның барлығын жасадың ғой. Ашығын айтайық. Қазір кезде өзіңнің бағаңды білетін шығарсың, кез келген сериалға түсе бермейтін де шығарсың. Әлде жағдай өзгерді ме? Жағдай өзгергенде әрине өзгерді, өйткені бірінші телехикая түскен кезде Асқар Ұзабаевтың айтқан сөзі бар еді. Сен ең кез келген режиссердің шақырғанына бара берме, түсе берме деген жобаға. Өйткені атыңды құртып аласың деген сияқты. Ұсақталып кетесің, иә? Иә, ұсақталып кетесің. Сондықтан әрине мен қазіргі уақытта да бірінші кезекте кім режиссер және сценарий қандай, соның бәрін қараймын, талдаймын. Кейіпкер қандай, жағымды ма, жағымсыз ба, сол жақтарында қараймын. Егер көңілінен шығып жатса, әрине мен ондай жобаға келісімін беремін. Ал бағаң өсті ме? Баға құны жағынан ба? Иә. Гонорар? Гонорар. Енді гонорарды біз шешпейміз, оны мен бастығым бар, Жанна ханым, сол кісі шешеді. Сондықтан барлық ақша жағы сол кісінің қолында. Балды, артық сұрақ керек емес, иә? Енді Диана бағана Тәуекелді таныстырып жатыр. Актер, тележүргізуші, әнші деп. Онымен қоса қымбатты көрермен, Тәуекел бауырымыз спортшы. Иә. Алатау футбол клубын білеміз. Сол жерде кәдімгідей жақсы ойыншысыз. Жартылай қорғаушы. Жартылай қорғаушы, иә. Бұл жалпы команда жайлы жаңалықтармен айта кетсеңіз. Енді команданы айтатын болсақ, не істеп жүр қазір? Алдыңғы жылы негізі жақсы болды, өйткені бірнеше қалаға барып өнеріміз көрсеттік. Енді футбол болсын, спорт жағынан да және концерт қойды ол жерге, ол қалаларға. Өте жақсы болды. Ал биылғы жыл енді әлі жоспар сұраған жоқпын мен. Қазір біз енді аптасына екі рет құрамда бармыз, иә? Қазір. Қазір құрамдамыз. Әрине құрамда бармын, жаттығу жасаймыз, аптасына екі рет жаттығу жасаймыз. Сондықтан ал енді жоспарда ойын бар ма, әлде кездесу бар ма, ол жағын білмедім. Тек жылда барып тұратын Мәскеу бар. Мәскеуде арт футбол деген жарыс болып тұрады. Сол жерде көптеген 16-18 мемлекеттен әртістер келіп, кәдімгідей бір-бірімізбен ойын ойнаймыз. Сондықтан ол неге жарысқа міндетті түрде жыл сайын барып тұрамыз. Ал өзіміздің елімізде әлі белгісіз. Мен естіген жоқпын. Шығармашылыққа қайтып оралайық. Ән жаздыратын ойың бар ма? Бейнебаян қашан түсіресің? Сол жағы не болып жатады? Менің ойымша ақсындап қалған сияқты ол жақ. Ол жерге де біраз болды енді қазір ән жағымен айналыспай жүргеніме. Дегенмен әнді тастаған жоқпын. Қазір жақсы әндер дайын тұр. Осы бір-екі ән бар, өзіме қатты ұнайды. Сондықтан қазір Жанна ханымға да айтып жүрмін соны. Жәке, бұл әндерді ешкімге бермеңіз, өзім орындаймын. Қанша уақыт керек болды, 10 жыл керек болса да бұл әнді мен өзім орындап шығамын деп айтқан уәдем бар. Сондықтан енді ән шығарғаннан кейін бір жақсы енді тыңдарманға ұнайтындай ғып, сапалы шығарғым келеді. Өйткені бұған дейін шығарған әндер енді 4 ән жаздық, асық бөсігіп енді.
Тек дегенмен, енді өзімнен басқа ешкімге ұнаған жоқ ғой. Үйде жатып тыңдаймын десейші. Иә, арасында. Мен өзім де тыңдамаймын енді. Сол айтыр, достар біреу кеп айтып кетші деген кезде барып айтасың. Ал былайша енді әрине ән айтқан өзіме ұнайды. Ішінде бір махаббат, сүйіспеншілік бар әнге. Өзім көлікте келе жатып та, енді өзіміздің отандық әншілерге қосылып тұрып ән айтамын. Айқайлап тұрып, көрген жұрттар енді күліп жатады. Иә, әу демейтін қазақ жоқ, сондықтан мен ойлаймын, қазір енді вокал сабағына қазір енді бастайын деп жатырмын. Қазір бір арнайы мұғалімді таңдадық, сол кісіге барып тұрамын. Есім қазір жаттаған жоқпын, тек нақты айта алмаймын. Иә, ал былайша енді бұйырса әншілікті тастамаймын. Соған қарағанда қатал кісі сияқты. Енді ол кісімен әлі кездескен жоқпын. Ал енді Тәуекел, соңғы сұрағымыз болсыншы, жалпы тележүргізуші және актер деп жатырмыз ғой, қайсысы жақын өзіңе? Маған бәрі жақын, бәрі ұнайды, теледидардың алдында жүрген ұнайды, көрерменнің алдында жүрген ұнайды, актерлық болсын, жүргізушілік болсын, әншілік болсын. Шыны керек өзімнің сүйікті ісіммен айналысып жатырмын. Егер мен ойымша, егер адам сүйікті ісімен айналысатын болса, онда міндетті түрде олдан нәтиже шығады. Келісемін. Иә, дайындалатын болса. Сондықтан екі кеменің басын ұстаған суға кетеді дейді. Оған енді ол да бар, ол да әрине ол да бар. Дегенмен енді әртіс деген ұғым бар. Бұлай қарап жатсаң, Ресейде, шетел елінде айтатын болсақ, бізде негізі білмеймін, бізде бөлет. Әнші болсаң, әншінде айтып жүр, әнінде айтып жүр, болмаса актер болсаң, актер болып ойнап жүр. Дегенмен актерлық саланы алатын болсақ, бізде енді ол енді сұранысқа көп ие емес, дұрыс па? Енді туындылар ол жылына бір 10 туынды болатын болса, сен 10 туындының біреуіне соңдап шығатын болсаң, қалған уақыт сен боссың. Сондықтан әрине басқа саланда көргің келеді, өйткені бүгін бар нәрсе ертең жоқ. Сондықтан басқа саланда көріп жатамыз. Жігітке жету де аз. Иә, жету өнер де аз. Сондықтан мен ойлаймын, әртіс деген ол, жаңа айтып кеттім, әртіс деген ұғым бар. Ол әртіс ән айта алады, жүргізе алады. Ең басты сапалы жасау керек қой. Әмбебап болу керек, иә. Бәрекелді. Тәуекел, өзің жақсы білесің, жаңа күнді жүргіздің. Біздің бағдарламамызға. Иә, бағдарламамызға келген қонақтар, экранның ар жағында отырған көрермендерге таңғы тілегін айтады. Мүмкін көрермендеріміз де сені сағынып қалған болар. Дәстүр бойынша. Әрине, тілегімді айтайын. Қымбат көрермен, жаңа күннің көрермендері, сіздерге бастап жатқан күндеріңіз тек қана сәттілік әкелсін, қуаныш әкелсін, бақыт әкелсін, күндеріңіз бос өтпесін, бір тырысып, бір нәтижесі болатындай болсын. Осындай сіздерге тілек, шақырғандарыңызға көп рахмет, сіздерге де шығармашылық табыс тілеймін. Сәтті күн болсын, рахмет. Иә, Тәуекел, саған рахмет айтамыз. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Үлкен рахмет. Ал қымбат көрермендер, бағдарламамызды бейнематериал жалғастырады. Құмырсқадай сырылдап, күйбең тіршіліктің күйін күйттеген кейбір пенделердің кеудесінде көре алмаушылық қасиеті болуы мүмкін. Қамшының сабындай қысқа өмірдің қадір қасиетін кейбір адамдар дүние байлықпен өлшеп, шатасып жатады. Атақ пен мансапты бақытқа теңейтін жандар да жетерлік. Көре алмаушылық деген бұл жалпы мынау адамға тән қасиет ол. Егер ол көре алмаушылықты мысалы, егер ол созылмалы болып кетсе, ол жаңағы іштей құса болып, анада бар менде неге жоқ, я болмаса жаңағыдай мен неге ондай емеспін деп тек қана ешқандай әрекет жасамай, бір сол жақсаруға бір қадам жасамай, соған ұқсауға, яғни онда бар затты алуға бір қарекет жасамай, егер іштен тына беретін болса, қазақта айтады, іш құса болды деген сондай ауру пайда болады. Сезімін селт еткізген адамды кезіктірсе де, бүкіл өмірін мансап қуымен өткізіп, бармағын тістеген талай бойжеткен бар. Мұндай адамдар бәсекелестіктің қақ ортасында жүреді. Адам ортасына қарай өзгереді. Өзінде болмаған жетістікті өзгеден көріп, іші күйеді. Бір жабысқан бұл қасиет көлеңкеде екі елі ажырамай бойға сіңеді. Көре алмаушылықтың бір жақсы жері адамның бір жақсылыққа қарай үйренуіне де жақсы бір мотивация ретінде жақсы бір әсерін береді екен. Себебі оны айтып отырған себебім сондай көре алмаушылықтың арқасында сондай жақсарып, сондай жақсы бір бизнесмендер болып кеткен мен адамдарды білемін жалпы. Атақ даңқ, мал мүлік, жасыл қағаз жүрген жерде кез келген періште жолдан даяры сөзсіз. Көре алмаушылық ашумен білінетін, сосын кекке айналатын ызалану сезімінің нәтижесі. Ол жақсылықтың барлығын жалмайды. Көре алмаушылықты білдіру және басқалардың төмен болғанын қалау өте нашар қасиет. Іште сақтау болса, жүректің кемелденуін тежейді.
Басыңа бақ қонса, жаныңдағы адамның шын жүректен қуаналмауын көре алмаушылық деп түсінем. Егер саған жақын адамдар бағалы зат сыйласа, жақтырмайтын адамдар болады. Өзінде болмаған соң қуанышыңмен бөлісе алмайды. Дегенмен, мен ондай адамдарға кешіріммен қараймын. Көре алмаушылық кез келген пендеге тән қасиет. Ақ ниетті адал жандар да досы жеткен жетістікті аңсап, армандауы мүмкін. Көре алмаушылықтың жақсы қырын ақ ниетпен күндеу деп қабылдау қалыптасқан. Сондықтан бұл қасиетті дерт деп айту қиын. Десекте барлық адамды пендешілік билеп, қызғаныш сезімі бойын жайлайтыны бүкпесіз шындық. Жаңа өзінде жоқ затты соған қол жеткізу үшін жаңағыдай талпынып, талпыныс береді. Талпыну керек та, сол кезде өзінен өзі жаңағыдай мына көре алмаушылық қасиеттері уже жаңағы өзінің мақсатына жеткен нәрсесі мақсатына жетсе, сонда болса, ол жаңағы көре алмаушылық қасиеті өзіне өзі біртіндеп қалады. Күнделікті тұрмыста досына қымбат сыйлық тарту етсе, құнды дүниеге қолы жетсе, көре алмайтын жандар бар. Дегенмен әр адамның қуанышына ортақтасып, бөлсе білу өзіңізді бақытқа кенелтетінін ұмытпаңыз. Шын жүректен өзгеге бақыт тілесеңіз, өзіңізге сол бақ екі еселеніп оралады. Лаура Қуанышева, Ильхам Аюпов, Жаңа Күн. Құрметті көрермен, дәл қазір студия мейманы Асхат Талғатұлымен бірге студенттің күнтізбесі жайлы әңгіме өрбітеміз. Асхат, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жаман емес. Асхат, өзіңіз жақсы білесіз ғой, барлығымызда студент болдық. Сабақтан келе сала ұйқыны жібереміз, сөйтіп кешке тұрып, ештеңеге үлгермей жататынбыз. Негізі студент барлығын үлгеру үшін күнтізбені қалай құру керек? Жалпы университетте студент бізде университет тіргесінде жаңа академиялық саясат қабылданған болатын. Біріншіден кезген студент бізде сол академиялық саясатпен таныс болу керек. Ол жерде міндетті түрде жалпы студенттер күні бойы жалпы оқу барысымен толыққанда не істеу керек екен жөнінде тәртібі олардың жалпы оқуға байланысты не істеу керек жөнінде міндетті түрде айтылған. Біздің жалпы міндетіміз оларға тек қана енді студентті білеміз ғой. Олар күнделікті өзінің жоспарын күн тәртібіне байланысты өздері міндетті түрде жоспарлайды. Сондықтан да қазіргі уақытта осы студенттердің жеке өзінің жаңағы қалай күнді өткізу жөнінде өздері қарастырады. Сондықтан оларға міндетті түрде жоғары деңгейде талап қойылады, тек қана оқу процесі емес, сонымен қатар қосымша жұмыстармен де айналысуға ол яғни мүмкіндіктері бар, иә? Мүмкіндіктері бар, әрине. Жалпы енді біз қазір ақпарат заманы ғой, сондықтан ақпарат заманы болғандықтан бізде университетімізде барлық оқуға байланысты материал, оқитын материалдарын электрондық базаға енгізіп отырамыз. Олардың тек міндеті сол жерден керекті өздеріне тақырып бойынша керекті материалдар жаңа оқып, күнделікті дайындалып отыру. Сонымен қатар қазір мен ойламаймын, что ол өте проблема емес студенттерге. Ол тікелей тек өздеріне ғана байланысты. Жаңа күн тізбесін қалай қалыптастыру, иә? Қалыптастыру. Өзіне байланысты. Ал Асхат мырза, жалпы студенттің уақыты үнемді болу үшін, яғни уақыт үнемдеу үшін қандай әдістерді ұсынатын едіңіз? Тарапыңыздан, өз тарапыңыздан. Үнемді болу үшін әрине аз ұйықтау керек. Аз ұйықтау керек, иә. Осыдан бастайықшы. Аз ұйықтағанда да дегенмен де қазір академ нагрузка өте үлкен ғой оларға. Жалпы сабақтың несі нагрузкасы да үлкен. Сондықтан да олар ұйқымен жаңағы ұйқысыз ешқандай білім қонбайды балаға. Сондықтан да уақытылы өзін міндетті түрде жаңағы уақытын белгілеп қай уақытта демалу керек. Қай уақытта жаңағы міндетті түрде жаңағы қосымша қазіргі студенттер жаңағы библиотекаға барып үлгеру керек, кітапханаға барып үлгеру керек деген сияқты. Ал сабақ оқыған кезде қай уақытта оқу керек сіздің ойыңызша? Кешке немесе түсте, түстен кейін деген сияқты. Кейбір жағдайда студенттер түнде оқып жатады, 12-ден кейін, 1-ден кейін деген сияқты. Енді бұл жерде міндетті түрде меніңше ойлаймын, енді студент бірінші астанғаннан кейін, түскі астанғаннан кейін оның міндеті оқу болғандықтан ол міндетті түрде бірінші сұрағы ол сабаққа дайындалу.
міндет түрде мен ойлам, ол кешкеге дейін, егер уақыт созып жүретін болса, ол оған ешқандай және толыққанды оған үлгірмейді сабағын. Сондықтан мен ойлам, жаңағы әрбір студент өзінің жауапкершілігін арта отырып, түстен кейін жаңа кітапханасына да бару үлгереді. Керекті тақырыптар бойынша дайындалып та үлгереді. Жақсы, негізі әке шешемізбен тұрған кезде күнтізбемізді бізде ата анамыз қадағалайды. Таңертең ерте тұрғызады, таңғы асты ішкізеді, мектепке апарады. Одан кейін бір қосымша сабақтарымыз болса, сонымен айналысамыз. Жатақханаға келгеннен кейін студент кішкене босаңқырап қалады. Иә, қадағалайтын ешкім жоқ. Енді бір студентті алып, соның күнтізбесін жасайықшы. Негізі белсенді студент болу үшін не істеу керек? Таңғы жетіде тұрады, жаттығуын жасау керек деген секілді. Бір өзіңіздің ойыңыз айтып беріңізші. Мысалы, мен студентпін, маған айтыңыз. Студент таңертең ерте тұрып, жаңа таңертең болса уақытылы кешікпей жаттығуын жасағаннан кейін таңғы астығын ішкеннен кейін сабағына барып, сабағына қатысып, сонымен ол сабақтан алған білімдерін толыққанды толықтыру үшін қосымша жұмыс істеп, түскі уақытта белгілі бір уақытты белгілеп, түстен сағат кешкі 6-ға дейін делік, соған дейін дайындалып. Қосымша дайындалады, иә? Иә, қосымша дайындалып. Одан кейін түскі астан кейін. Түскі астан кейін. Міндетті түрде. Міндетті түрде. Түскі астан кейін қосымша дайындалып, одан кейін барып өзінің кешке жоспар бойынша, егер де ол бала тек қана бір жақты болмай, қосымша спортпен айналысса, тағы басқа жағдай. Кейбір студенттер жұмыс істейді, қосымша табыс. Қосымша табыс, иә, әрине, қосымша табысқа рұқсат беріп жатыр ғой, бірақ дегенмен мен өзім пікірім қарсымын. Кешке өзінің сүйікті қызыме барып, сабақта ең дұрыс күнтізбе осы ғой. Бәрекелді. Енді Асхат мырза, бүгінгі бағдарламамызға келіп, жақсы сұхбат бергеніңізге рахмет. Шын мәнінде біздің студенттеріміз толыққанды студенттердің күнтізбесі жайлы мағлұмат алдық деген ойдамыз. Бүгінгі күніңізге тек сәттілік тілейміз. Үлкен рахмет. Рахмет. Бұл жаңа күн бағдарламасы. Күн сайын дүйсенбі мен жұма аралығында қызықты ақпараттар, кәдеге жарар кеңестермен бөлісеміз. Әр таңды жаңа күнмен қарсы алыңыз. Ал дәл қазір тағы бір бейне материалға кезек берейік. Жақында Абілхан Қастеев атындағы өнер музейінде тұңғыш рет Арман Баймұратовтың жеке көрмесі өтті. Жарайсың деп аталады. Бұлай аталуының да себебі бар, өйткені кескіндемеші осыдан 9 жыл бұрын, яғни 2008 жылы Астанада өткен топтық көрмеге қатысып, арнайы «Жарайсың» деп аталатын картинасын ұсынған. Жүп деп атағым келді, жел деп атағым келді. Дұрыс емес пе? Ішімнен сезіп тұрмын. Сосын мен «Жарайсың» молодец деп атағаным. Сол жаңа туындымен сөйледім, сөйлесіп. И сөйлесіп отырып, ой, қандай жарайсың. Өмірде болатын заттар ғой. «Жарайсың» деп аталатын картина міне осы. Негізінде көрмеге суретшінің соңғы 2005-2006 жылдар жазылған 40-тан астам туындылары көрермен назарына ұсынылған. Қылғалам шебері туындылары арқылы көзге көрінбейтін өмірдің тәтті әрі қуанышты қас қағым сәттерін беруге тырысқан. Бұл көрмеде жастық бір көзбен жағы желдің бұрысы, адамның кішкентай бір дүниесі, сосын мынандай біз кейде бір лезаттанамыз ғой, алма жегеннің өзінде. Сондай заттар асығыс кезінде ұмытып тұрады. Өмірдің талғамы сондай ма, біз қасымыздағы бар көршілердің аттарын да білмейміз. И вот осы көрмеде мынандай бір зат бар, жағы адамның жағы сезімі, махаббаты, сосын жағы кемпір қосақ, мынау мороженое, балмұздақ, сондай заттарды бар ғой, иісін білдіретін көрмеде өзімше ойлаймын. Адамдардың жақсы да жағымсыз жақ қасиеттер болады, соны осы портрет жанрында көрсете білген. Жалпы бұл шығармада ешқандай туындыларына қатып қалған заңдылық жоқ. Жан жақты бағытта көрсете білген суретші өзінің бүгінгі көрмесінде. Жалпы көрме бұл өзінің балалық шағын, осы шығармашылық өміріндегі кейбір алған әсерлерін бүгінгі көрермендермен бөліседі.
Мына картина «Күз» деп аталады. Бәріміз сары күзді алтынға баласақ, кескіндемеші Арман Баймұратов күзді көк түске балауы өте қызық. Назар аударыңызшы, адамды тосу, күту екеу екі басқа. Бұл жерде күту басым сияқты. Сонда мына картинадағы бала кімді күтіп отыр? Туындының өзі мында адаммен сөйлесіп тұру керек те. Адамды жылтып тұру керек, кейде адамды итеріп тұру керек, адамға бір әсер қалдыру керек. Онсыз болмайды. Бір қызығы, Арман Баймұратов елімізден гөрі шет мемлекеттеріне кеңінен танымал көрінеді. Бүгінде суретшінің еңбектері Франция, Германия және АқШ коллекционерлерінің жеке топтамасында сақтаулы. Жантас Тұран, Ернор Айдарбек, «Жаңа күн». Риэлтор үйді алып сатумен айналысатын маман. Бүгінде риэлторлық қызмет көрсететін компаниялар баршылық. Дегенмен риэлтордың қызметі жайлы білетініміз әрине аз. Аталмыш кәсіп иелерінің қызметі заңмен қадағалана ма, риэлторға алданып қалмау үшін не істеу керек? Бұл жөнде тілшілеріміз айтып берсін. Қарапайым халық, әсіресе Алматы мен Астанасында алып қалаларды мекендеген ел маклер деген ұғыммен жақсы таныс. Ал бүгінде бұл қызмет аясын кеңейтіп түрлі ұйым, компаниялар арасына бірігіп, риэлтор атанып жүр. Тұрғындар жылжымайтын мүлік саудасы мен жалдау саласында делдалдық көрсететін риэлторлардың қызметіне жиі жүгінеді. Сонымен аталмыш кәсіп қаншалықты заңды? Бұл сұрақтың жауабын заңгерлерден сұрап білдік. Егер риэлтор сол екі шартты жасаған кезде олардың алған ақысын ресми түрде тіркеп салығын төлеп отса, ол заңды. Экономикалық тұрғыда ол заңды болады. Яғни салық төленеді, мемлекеттің бюджетіне пайда түседі, ол заңды. Ал егер ол жаңағы ресми түрде жасалмаса, ешқандай шартты түрде ешқандай қағаздар тіркемесе, ол заңсыз деп есептеймін. Риэлтор қызметі Қазақстанда 2000 жылдардан бері танымалдылыққа ие болып, табысты қызмет түріне айналды. Бұл кәсіп иелері адамның табанынан тозып, пәтер іздеп шаршауына жол бермейтін ыңғайлы қызмет көрсеткенімен қалтаңызды қағып алатыны тағы бар. Мен мысалға үй сататын болсам, маған ортада делдал басқа лишний адамның керек жоқ. Өйткені мен үй сату үшін артық ақша төлеп басқа адамды жалға алғым келмейді. Өзім сата аламын. Маған сол выгодно болады. Бүгінде елімізде риэлтор қызметінің саны мен сапасын, табыс табу көздерін реттейтін, жүйеге келтіретін орган бар. Ол Қазақстан риэлторлары қауымдастығы деп аталады. Алайда бұл қауымдастықта 200-дей ғана риэлтор арнайы аттестациядан өткен екен. Яғни бұл қауымдастықта барлығына бірдей жауап бере алмайды. Ол біріншіден заң қабылдау керек. Нақты заң жаңағы риэлторлардың қызмет туралы заң қабылдау керек. Екіншіден риэлторларды мамандандыру керек. Яғни кез келген адам риэлтор болмау керек та. Оған нақты мамандығы бар адам риэлтор болу керек. Оның лицензиясы болу керек. Біріншіден лицензирование болу керек. Екіншіден оның жаңағы өзінің бір ұйымдастырушылық құқықтық нелері болу керек. Моменттері болу керек. Заң демекші, 2013 жылы Қазақстан риэлторларының біріккен қауымдастығының қызметін заңдастыру ұсынылған. Алайда бұл кәсіп әлі заңдастырылып үлгерген жоқ. Сондықтан жылжымайтын мүлік сатуда немесе жалға алуда барынша мұқият болуға тырысыңыз. Ақбота Мұсабекқызы, Надир Салимов, «Жаңа күн». Бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Бағдарламаны әріптестеріміз жалғастырады. Ал біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Бейсенбі, табысты күн болғай.